сабағымызды жалғастырамыз тригонометрияның жетінші сабағына келдік бүгінгі тақырып қос бұрыштың формулалары деген бірінші формуламыз жазылып тұр синус екі альфа тең екі синус альфа көбейтілген косинус альфа деген бұл қайдан шыққан бұны қайдан шыққанын білу үшін мына формуланы еске түсірейік синус альфа қосылған бета деген формуланы еске түсірейік ол ә, жерде бізде бірінші синус альфа жазылатын еді кейін косинус ветта жазылатын еді егер арасы плюс болса мына плюс болатын еді тағына, бірінші косинус альфа жазылатын еді кейін синус ветта жазылатын еді біз мына жерде екі альфаны табу үшін екі альфа деген сөз ол а, альфа қосылған ветта емес кәдімгі альфа қосылған альфа деген сөз альфаға альфаны қоссақ екі альфа шығады демек мына жердегі веттаның бәрін өшіреміз де оның орнына альфа жазып шығамыз оның орнына альфа жазып шығамыз мына жер альфа болатын болса мына жерде альфа және мына жерде альфа қарап тұратын болсақ екеуі де бірдей шықты синус альфа көбейген косинус альфа косинус мына бірінші косинус альфа көбейген синус альфа мен, мынау көбейту болған үшін бірінші синус альфаны жазып кейін косинус альфаны жазсақ та болады сонда екеуі бірдей синус альфа косинус альфа екеуін қосып жіберетін болсақ екі синус альфа көбейген косинус альфа шығады мынау формула осыдан шыққан бұл біздің бірінші формуламыз дәптерлеріңе осыны жазып алыңдар екінші формуламыз мынандай формула косинус екі альфа тең косинус квадрат альфа. минус синус квадрат альфа. бұны да дәлелдеу үшін тура сондай косинус альфа қосылған альфа деп жазамыз альфа қосылған альфа деп жазамыз мына екінші альфамыз бұл бетаның орнына тұр бетаның орнына тұр тең дейміз оның формуласы бірінші косинус альфа еді көбейтілген косинус ветта еді бізде веттаның орнында қайтадан альфа тұрбаған, ол үшін қайтадан альфа болады минус Син, егер арасы плюс болатын болса мына жер минус болатын еді синус альфа дейміз көбейтілген синус ветта болу керек еді формула бойынша бірақ бізде веттаның орнына альфа тұрбаған, алған сол үшін синус альфа болады косинус альфаға косинус альфаны көбейтетін болсақ косинус квадрат альфа косинус квадрат альфа, көзінус альфа, көзінус альфа, көзінус альфа, көзінус альфа ал синус альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ синус квадрат альфа енді мына жерде Құхғы, осы теңдеудің мына біріншісін шығардық қой екіншісін шығару үшін ә, теңдікке теңдікке мына косинус квадрат альфаның қасына біз қосып жібереміз ұм, тағы бір косинус квадрат альфаны тағы бір косинус квадрат альфаны қосып жібереміз сөйтеміз де минус синус квадрат альфа деп жазамыз бізде бір косинус квадрат альфа артық болып қалды мына формулаға қарағанда бір косинус квадрат альфа артық сол балансты құртпау үшін сол артық жою үшін біз азайтып тастаймыз соңғы жағына косинус квадрат альфа яғни мына жерде қосып беретін болсақ мына жерде азайтып тастаймыз сонда косинус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа ол бізде екі косинус квадрат альфа болды екі косинус квадрат альфа ал мынау синус квадрат альфа минус косинус квадрат альфаны жақшаның сыртына минусты шығарып жіберетін болсақ ішінде синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа болды синус квадрат альфаға косинус квадрат альфаны қосатын болсақ ол жерде бір шығады мына жерде екі косинус квадрат альфаны береді демек біз қазір мына екінші формуласын дәлелдеп тастадық үшінші формуласы да осыған тең оған дәлел ретінде мына бірді біз косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деп жазып көретін болсақ мына жақта екі синус квадрат альфа бар а жоқ косинус квадрат альфа плюс синус квадрат деп жазатын болсақ мынеерде екі синус квадрат альфа бар мына жерде косинус квадрат альфаның өзін жазамыз ал екі синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа деген алып просто бір ғана синус квадрат альфа қалады алдында минус болады демек мынау формулаға қайтадан оралдық демек мынау дұрыс яғни yani осы үшеуде косинус 2 алфаны береді үшінші тангенс альфа тангенс тойыз тангенс 2 альфа нда тура бағана бағанағылар сияқты дәлелдейміз ол үшін жазамыз тангенс альфа қосылған альфа деп тангенс альфа қосылған альфа деп жазымыз. так бұл жерде тангенс альфа қосылған ветта еді тангенс альфа қосылған да ветта болу керек еді егер ына плюс болса арасы плюс еді алдыңғы формуланы еске түсіріңдер мына жер плюс болса мына жер плюс болу керек еді ал астыңғы жағында бір мына жерде минус болу керек еді тангенс альфа бірінші болатын еді екінші тангенс ветта болатын еді бізде ветта деген жоқ ветаның орнына қайтадан альфа тұрып қалған сол үшін қайтадан тангенс альфаны жазамыз мына жерге де қайтадан тангенс альфаны жазамыз сонда тангенс альфаға тангенс альфаны қоссақ бізде екі тангенс альфа шығады İki Al, tangens alfa şart. Tangens ameliyatı bir de bir minus tepesi olalım. Tangens alfa, tangens alfanı kubit etmişsiniz. Tangens kvadrat alfa şart. Söyledik. Buna formülümüz. Bu da bu ana sinüs ve cosinüs yaptı. Delil dedik. Ondan gelen formülümüz ne formülü? Tak. Katangens 2 alfa. Bunda doğru cevap ja, formülü yaptı delilimiz. Onun için katangens альфа қосылған альфа деп жазамыз мына жерде мына жерде ветта тұру керек бірақ веттаның орнына кім тұрып алған альфа тұрып алған дейміз тең дейміз бірінші катангенс альфа деп жазу керек кейін катангенс ветта деп жазу керек бізде ветаның орнына альфа тұрып болған соң қайтадан катангенс альфа деп жазамыз одан кейін минус бір болу керек еді одан кейін Болу араса, плюс болу керек арасы катангенс альфа көбей қосылған мына жер плюс болған кезде мына жер плюс болған кезде алымы минус бөлімі плюс болу керек еді ол формула кешегі формуладан ұмытып қалған болсаңдар қайталаңдар мына жер котангенс ветта болу керек бірақ веттаның орнына альфа тұры алған қайтадан сол кезде котангенс альфаға котангенс альфаны көбейтсек катангенс квадрат альфа болады мына жерде жазылып тұр мына бір жазылған сосын катангенс альфаға катангенс альфаны қоссақ екі катангенс альфа шығады екен яғни мына формула уже котангенс екі альфаны беріп тұр бізде так одан кейін дәрежені төмендету формулалары дейді ол қайдан шыққан ол кәдімгі косинус екі альфаны анықтаудың үш формуласы бар еді ғой соның біріншісімен екіншісімен үшіншісін жазайық екіншісі қателеспесем екі косинус квадрат альфа минус бір еді үшіншісі қателеспесем бір минус екі синус квадрат альфа еді ойбай мына жерде альфа қалып кетті ғой осы жерден косинус квадрат альфаны екі косинус квадрат альфаны табатын болсақ яғни именно мынаны табатын болсақ онда косинус екі альфа мен бірді қосуымыз керек косинус екі альфа мен бірді қосуымыз керек ойбай мына жерде екі альфа қалып кетті ерде бірді қосу керекпіз сол үшін сосын мына екіні бөліп жүретін болсақ косинус квадрат альфа деген сөз косинус екі альфа екі альфа қосу бір бөлінген екі болып қалады екен яғни мына тура сол форманы біріп тұр просто бізде бірінші бірден жазған кейін косинус екі альфаны жазған плюс кезде олай олай орындар ауыса беруге болатын еді екіміз әдемі жазылмай қалыпты сосын <coughs> ә, мына жерден мына жерден мына екі синус квадрат альфаны табатын болсақ ол үшін біз ұм, кос, ә, екі синус квадрат альфаны табатын болсақ бір азайтылған косинус екі альфа деп таб косинус екі альфа деп табамыз мынаны полностью қатер жазыппым мына жерде екі альфа болу керек альфа болу керек и сосын мына жерден қате қазір минус болу керек екі альфа сосын мына жерде екіге бөліп жүретін болсақ синус квадрат альфа деген сөз бір минус косинус екі альфа бөлінген екі болып тұр сонда мына жеріміз қате кетіп қалыпты минус деп жазып қояйық осылай дәлелденген бұл екі формула дәрежені төмендету формуласы бұл егер бір жерде бізде синус квадрат альфа келіп қалса оны косинус қайналдыру үшін жаңағы дәрежеден құтылу үшін квадрат деген дәрежеден құтылу үшін мынандай формулаға келтіріп алсақ болады екен мына жерде де тура сондай бүгінгі формулалардың біреуі осы одан кейін синус үш альфа деген формула екен синус үш альфаны қайдан тапқан ол үшін синус екі альфаны қалай таптық Сура, тура соған ұқсап кетеді меніңше екі альфа қосылған альфа деп алған бірінші жаңағыдай екі альфа деген ол екі альфаға альфаны қоссақ үш альфа шығады ғой екі альфа деген бізде кәдімгі синус қосу формулаларынан альфаны беріп тұр альфа деген веттаны беріп тұр біз бұндай кезде жазатын едік синус альфа косинус ветта қосылған косинус альфа синус ветта деп жаз арасы көбейту синус ветта мына жерде көбейту енді біз альфаның орнына мен веттаның орнына басқа нәрселер келген именно не келді дейтін болса мынаның орнына екі альфа келген мынаның орнына альфа келген мынаның орнына екі альфа келген мынаның орнына альфа келген Осы формулылатын ағырай қоғыртатын боламыз. Синус 2 альфаның ның мен неген баған айттым. 2 синус альфа. А, жоқ. 2 синус альфа, косинус альфа. Көбелген косинус альфа болатын әшіпді. косинус 2 альфа-ның неген айттым. Косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа. Жақшан жабамыз и көбейтілген синус альфа дейміз тең синус альфаға косинус альфаға косинус альфаны көбейтетін болсақ косинус квадрат альфа болады бірінші екі синус альфаны жазып аламыз на мына тең бірінші екі синус альфа көбейтілген косинус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ косинус квадрат альфа синус альфа синус квадрат альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ синус куб альфа синус куб альфа тең мына жерде альфа қалып кетіпті енді мына екеуі бірдей болып тұр екі синус альфа косинус квадрат альфа косинус кварат альфа синус альфа деген екеуі нәрсе болып тұр просто біреунің алднда кс бар біреудің алдына кісі жоқ біреуінңалдына андай көрінбейтін бір бар сонда екіуе бірді қосып жіберетін болсақ үш болады үш синус альфа көбейтілген косинус квадрат альфа мына жерде айтылған синус куб альфа болады тең енді бұл жерде мына косинус квадрат альфаны өшіріп мен бұдан алдыңыз сабақтарды да үйреткемн не біраз ол болатынын жақшаға алып бір минус синус квадрат альфа деп жасып болады екен енді осы жерден жақшаны ашатын болсақ үш синус альфаға үшті көбейтетін болсақ қайтадан үш синус альфа шығады қайтадан үш синус альфа шығады и синус карат альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ алдында үшімен қосып минус үш синус шығады одан минус синус альфаны синус куб альфан болсақ тең мына жерде үш синус альфа үш синус альфа мына ә жере үш синус куб альфанан үш синус альфаны алып тастасақ де минус болған қосылып кетеді минус төрт синус куб альфа болады сонымен мына формуланы біз дәлелдедік дәл осылай енді бұл жерде осы формуланы жаттап алуларың керек алдағы уақытта есептер келетін болса сендер әр есеп шығарған сайын осылай дәлелдеп отырайсыңдар мен ұқсап бұл енді қайдан шыққанын білу үшін ғана алдағы уақытта сендер жаттап алуларың керек одан кейінгі косинус үш альфа екен косинус үш альфаны қалай дәлелдейміз олда жаңағы синус үш альфаны қалай таптық соған ұқсайды тапқаны ол үшін косинус деп жазамыз екі альфа қосылған альфа оның формуласын мен саламын косинус альфа деймін бірінші екі альфа деймін ол альфаның орнын мына бірінші тұрған жазамын кейін қайтадан жазамын екінші тұрғанын жазып альфа дейм минус деймін енді екі синус келеді қатарынан не үшін минус арасы плюс болған кезде косинуста мына жерде ә, екеуінің арасы минус болу керек еді синус екі альфа синус алфа деймін сосын сосын косинус екі альфаның орнына мен косинус екі альфаның үш түрлі формуласы бар еді мысалы мен мынаны алайын бір минус разниасы жоқ қйсынын да шығаруға болады именно мен мынаны алайын бір жолы екі минус синус квадрат альфа деп жақшаны жабайын мына жерге косинус альфа деп жазайын минус синус екі альфаның орнына ол бір ақ формула бар екі синус альфа косинус альфа деген оған көбейтеміз синус альфа мына синус екі альфаның орнына мен мынаны жаздым қайталап айтамын тең тең мына жақшаны ашамын жақшаны ашу үшін жеке жеке мынаған көбейтемін бірінші кейін мынаған көбейтемін косинус альфаға бірді көбейтетін болсақ косинус альфа болады мына жерде екі синус квадрат альфа косинус альфа болып қалады минус мына жерде синус альфа мен синус альфа көбейтіліп синус квадрат альфа болады және алдында екісі бар синус квадрат альфасы бар және мына жерде косинус альфасы бар қасында қасында косинус альфасы бар сонда бізде мына екеуі мына екеуі почти бір нәрсе енді екеуін қоссаң ә, төртеуі болады екеуінің де алды минус болған соң олар қосылып кетеді тең дейміз даына косинус альфа минус төрт синус квадрат альфа көбелген косинус альфа. осы жерден синус квадрат альфаны өшіріп былай жазуға болады оның орнына жақшаны алып мен алдыңғы сабақтарда үйреткенмін бір минус косинус квадрат альфа деп тең бірінші косинус альфаның өзін жазамын бірінші төртке косинус альфаны көбейтіп аламын сосын мына жақта бірге көбейтемін таңбасы минус болады екен нәтижесінде төрт косинус альфа болады екен минус төрт косинус альфа сосын төртке косинус альфаны көбейтемін да косинус квадрат альфаға бөлемін мына екі минусымыз плюс болып кетеді плюс плюс төрт косинус куб альфамына форманы дәлдеп жатырмын мен бетін дұрыстап қоймаппын ғой мына формуланы қазір дәлелдеп жатырмыз төрт <coughs> косинус куб альфа тең Үм, енді мына жерде косинус альфа мен минус төрт косинус альфамыз минус үш косинус альфа болады минус үш косинус альфа болады ал мына жерде төрт косинус альфамыз қасына жазылады төрт косинус куб альфа тура мына формуланы беріп тұр просто бірінші мына үш косинус альфасын жазғанда кейін қосу деп мынаны жазған екеуі бір нәрсе негізі математикада екеуі бір нәрсе е? осылай дәлелденеді екен бұның косинус үш альфаның мәні так одан кейін так одан кейін қандай формула келген жартсы бұрыштың формулалары дейді жарты бұрыштың формулалары дейді мен жаңа мен жаңа айтқамын синус синус квадрат альфа бөлінген екіні табу үшін былай табасыңдар деп бір формула көрсеткенмін жаңа егер синус альфаның өзін табу керек болса сонда былай түбір астына алып табады екенміз түбірдің астына алып табады екенбіз бұл формуланы дәлелдейтін жаңа естеңесі жоқ мен жаңа синус квадрат альфаны дәлелдеп көрсетемн мына жерде просто түбр астына алатын соны мысалға x квадрат тең 9 болатын болса x тең 3 болушы еді мысалы енді алдында плюс минус бар оған кейінақ тыламыз пока үш деп ала берейік так одан кейін одан кейін мына бір формуласы бар бұл да бір жарты бұрыштың формуласы косинус квадрат альфа бөлінген екі болатын болса былай табасыңдар деп көрсеткем ал егер косинус альфаның өзі болатын болса тура осы формула просто мына жерінде былай түбір бар түбірдің астына алынған одан кейін тангенс альфа бөлінген екі болатын болса сәл басқашалау екен мен бірінші косинус ә, косинус емес синус екі альфаны жазып көрсетейін сендерге синус екі альфа деген сөз қандай еді жаңа ғана өттік екі синус альфа косинус альфа еді сонда мынау альфалардың орнына мысалы екі альфаның орнына біз Ә, мысалға жиырманы қоятын болсақ мына жерде он мына жерде он деген тұру керек бұл сондай формула ал жиырма емес мысалға бір тұратын болса мына жерде жарты тұру керек жарты тұру керек ал жарты да емес жарты да емес какой то бір альфа тұру керек болатын болса альфа тұру керек болатын болса онда косинус мына жер альфа бөлінген екі альфа бөлінген екі тұру керек косинус екі альфаны да дәл солай жазса болады екі альфа дегеніміз косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа сол жерде мысалға альфа екі альфа емес просто альфа тұратын болса онда мына жердегі альфаларды өшіріп альфа бөлінген екі альфа бөлінген екі деп жазу керекпіз жазу керекпіз а сосын мен жаңа қателесіп айтқаным мен осы жерде ә, мынаны айтқан едім мен айтқан едім сендерге дәл бұндай емес енді мына форманы айтқан едмім синус екі альфаның өзін табатын кезде бір минус косинус екі альфа бөлінген екі дегені айтқан едім айтпақшы бөлінген екі дегені айтқан едім сондықтан мына жер просто альфа болып қалатын болса онда мына жерде де екіге бөлу керек яғни мына жер екіге бөлініп кетті ғой демек мына жерде екіге бөліп жазу керекпіз да бар болған сол ғана бар болғаны сол ғана айырмашылығы мына жерде де дәл осылай косинус альфаның формуласы е бізде мен үйреткен формулада екі альфа мына жерде екісі жоқ еді біз мынаны екіге бөліп просто альфа деп жаздық сонда мына жерде де екіге бөліп жазу керек яғни мына косинус квадраттың қасындағы аргументі мына мәннен екі есе аз болу керек ол шарт сондай так әще қайтадан неге бұл формуаны жазып қойдым десем айырмашылығы бар екен ғой так енді енді қайтадан тоқталайық тангенс альфа бөлінген екі ол қайдан келді қайдан келді ол бірінші жазайық тангенс дегеніміз не ол тангенс дегеніміз ол синус бөлінген косинус тангенс табу үшін синусты косинусқа бөлу керек синустың бізде альфа бөлінген мына жерде альфа бөлінген екі болған үшін бізде екеуі де альфа бөлінген екі күйінше осылай қалу керек осылай жазамыз мынаны тең деп мынаны тең деп осылай жалғастырамыз сосын тең бөлімінде алымында екіге көбейтейік біріншіден бөлімінде алымыда екіге көбейтейік екі синус альфа бөлінген екі болсын косинус альфа бөлінген екі болсын дәл осы жерде дәл осы жерде ары екі түрлі қулық істеуге болады бірінші түрлі қулық ол осы жерден көбейту керекпіз біз косинус альфа бөлінген екіні алымына да бөліміне де көбейту керекпіз косинус альфа бөлінген екіні алымына да бөліміне де көбейту керекпіз сол кезде сол кезде екі синус альфа косинус альфа деген қазір ғана түсіндірдім ол синус альфаны береді екен синус альфаны береді екен ал екі мынау болса екі косинус квадрат альфаны береді екен ал косинус квадрат альфа неге тең екенін мен қазір ғана емес бұдан алдын жаздым дәрежені төмендету формуласында ол жерде бір қосылған косинус бір қосылған косинус екі альфа бөлінген ә, мына жерде құртыпын мен біріншіден мына жерде құрттым мен косинус альфа бөлінген екі косинус альфан екіге бөлетін болсақ мына жер косинус альфа бөлінген екіге қала береді квадрат ол мына жер альфа болатынмын формулаға салынып кететін алымы ал бөлімі ол әшейін квадратталды алымы формулаға салынды бір қосылған косинус альфа бөлінген екі осыны мына жерге қою керек мына жерге толығымен қою керек сол кезде мына екі мен мына екі қысқарады да не қалады только бір қосылған косинус екі альфа қалады алымында синус альфа қалады сонда мына жер тоже қате жазғамн қайдан көіргенімді қайдамн так бір қосылған косинус альфа бізде екі альфа екі альфа болар еді қазір қазір тағы да шындыққаржазпай тұр екі альфа болар еді егер мына жер косинус альфадан басталған болса бізге косинус квадрат альфа емес косинус квадрат альфа бөлінген екі болып тұр ғой сол үшін мына жерде не болады мына жерде екі жоқ болады әшейін альфа болады және мына жерде де екі жоқ болады сонда мына жер косинус альфа болды және мына жер косинус альфа болды мынандай формуладан мына жерге қойғаннан кейін барып нәтижесінде мына ек, екі мен мына екі мен мына екі қысқарып кетеді көбейткен кезде оны жазбай ақ қояйын ашып сол бір қосылған косинус альфа қалады біз қазір мына екінші тұрған жерін дәлелдедік біз құлықтың бір еуін істеп енді тағы бір қулықты істеп мына бірінші тұрғанын бір амалдап дәлелдеп алу керекпіз ол үшін не істейміз ол үшін біз теңдіктің бөлімінде де алымын да көбейтеміз синус алfа бөлінген екіге синус альфа бөлінген екіге бөлімін синус альфаға бөлінген екі көбейтетін болсақ керісінше бұл жолы керісінше мына бөлімі формулаға келіп тұр бар болғанда синус альфа екінші жазылып тұрған шығар бұл ұл жерде көбейту болған соң маңызды емес екінші жазылып тұр ма бірінші жазылып тұр ма главный бұл синус синус 2 альфаға келіп тұр бұл жерде альфаның орнында альфа бөлінген 2, 2 үшін alfamez, alfanya, 2 альфа емес осы 2 альфа альфа бөлінген екіні көбейтсек просто альфа болып қалады а мына жерде 2 синус квадрат альфа бөлінген екі болады енді мен та бір формула көрсеткенім. косинус емес синус квадрат альфа бөлінген екіні ол жерде мына жер айырмашылығы тура осындай еді бірақ арасы мына жері минус еді осы формулаға бұл жол бияққа қоятын болсақ қайтадан мына 2 мен мына қысқарады көбейткен кезде сол кезде тек қана не қалады бір минус косинус альфа қалады бөлінген мына жерде синус альфа бар синус альфа қалады бұл бізде мынандай тұрған бірінші формуламыз екен осы бірінші формуланы дәлелдеп алдық бір амалдап. дәлелдеп алдық так одан әрі жалғастырамыз так мына жерде де бір қате бар формуланы қате қылып жазып қойған қайсысы қате екенін қайтадан жаңағыдай дәлелдеп табайық катангенс катангенс альфа бөлінген екі дейді ол деген сөз косинус альфа бөлінген екі біріншіден екіншіден оны бөлеміз синус альфа бөлінген екіге алымында бөлімінде көбейтейік мысалға алымында бөлімінде бірінші екіге көбейтейік сосын алымын да бөлімін де көбейтейік косинус альфа бөлінген екіге көбейтейік так нәтижесінде нәтижесінде тең алымынан бөлімінен екісі жоқ айтпақшы бөлімінен мынау формулаға келіп тұр синус альфа болады просто альфа мынмынаны екіге көбейткен кезде альфа шығады дальше ал алымынан екі косинус квадрат альфа бөлінген екі бағанағана жаздым мен косинус квадрат альфа бөлінген екінің неге тең екенін ол бізде бір қосылған косинус альфа бөлінген екі енді бұның алдында екісі бар дейтін болсақ мына жаққа да екіні жазатын болсақ екі мен екі қысқарып кетіп мына полностью пол бір қосылған косинус альфаға ауысып кетеді екен ондай формула бар міне бір косинус альфа қазір жазамын мен ал бөлімде мына жерде синус альфа тұр бір қосылған косинус альфа ал мына жерде синус альфа тұр де синус альфа тұр мына формула полностью дұрыс ал екінші тұрғаны бізде қате болып тұр екінші тұрғанның қате болған себебін қазір мен сендерге түсіндіремін так о ол, ол үшін оны тауып алу үшін алымын да бөлімін де қазір косинусқа көбейтсем енді синусқа көбейту керекпін синус альфа бөлінген екі мына синус альфа бөлінген екі бөлімі екі синус квадрат альфа бөлінген екі ал алымы так бөлімін жасамай алмай қалдым мен альфа бөлінген екі алымы синус альфа Алымы формулаға келіп тұр мына формула келіп тұр полностью ал бөлімі формулаға келмей қалды бұл да формулаға келіп тұр келмей қалды деп қой. мына жерде косинусқа емес синусқа айналдыратын болсақ мына жерде синус квадрат альфа бөлінген 2-ге айналдыратын болсақ онда мына жер минус болып кететін еді формула бойынша демек мына жер плюс емес мына жер минус қате жазылған қате жазып жібергенмн так мен мысалы бұл формулалардың шығару жолын білемін да бірақ өзім жаттамағанмн енді бірақ сендер ондай болмау керексіңдер шығару жолынан қайта шығару жолынан қарағанда сендер мынау формуланың өзін жаттап алғандарың тиімді өйткені сендер тест тапсырғандар есеп шығарасыңдар ал мен болсам жаңағы тест тапсырмайтын болған соң қарай салуым мүмкін кітабынан дәптерімнен бірақ маған мынау шығару жолын естен шығармау маңызды сендерге түсіндіру үшін так так сонымен формулалардың бәрін біттік бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір он екі формуланың бәрін дәптерлеріңе жазып осыны жаттап алыңдар енді біз жаңағы есеп шығаруға кірісеміз ең бірінші есеп бізде мынандай есеп екен синус екі альфа, екі косинус альфа, альфа. негізі болған төбөрнекті ашамдаңыз дегенше мен оларды но немесе ма, сыймайтын болған соң өшіріп тастаймын ғой Шамдау керекпіз біз енді так еі синус екі альфа дегенді біз жазамыз оның формуласын білеміз екі синус альфа көбейтілген косинус альфа есті жаасайшы көбейтілген косинус альфа бөлінген екі косинус альфа болады міне мынаның формуласын жаздық синус екі альфаның формуласын астына екі косинус альфасын өзін көшіріп жаздық екі мен екі қысқарады косинус пен косинус қысқарады тек не қалды синус альфа ғана қалды сендерге енді мынаны өздерің шығару керексіңдер мен әдеттегідей үшіншісін шығарамын екі а, синус екі альфаның формуласын тоже жазамын мына жерге екі синус альфа косинус альфа деп екі синус альфа косинус альфа деп ал мына төбесіне яғни алымына екі косинус квадрат альфа деп жазамын екі мен екі қысқарады мына квадрат пен косинус қысқарады тек қана бізде алымында косинус альфа бөлімінде синус альфа қалады косинус альфаны синус альфаға бөлетін болсақ катангенс альфа шығады котангенс альфа шығады енді сендер мынаны өздерің шығарыңдар бұл жерде мынау x квадрат минус y квадрат тең x минус y және x плюс y деген формуланы білген өте маңызды соны білсеңдер ана шығара аласыңдар білесіңдер ғой қазір мен жазып бердім уже так мына екі есепті шығардық енді дәлше мынандай екі есепті көрейік біреуін мен шығарамын біреуін сендер өздерің шығаратын боласыңдар косинус екі альфа берген және синус квадрат альфа берген біз косинус екі альфаның формуласын жазамыз ол косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа қосылған синус квадрат альфасын жазып қоямыз мына формуласын жаздық қасына синус квадрат альфаны қосу деп бы жаздық сол кезде синус квадрат мен синус лф қысқарады тек қана косинус квадрат альфа ғана қалады мына есептің жауабы косинус квадрат альфа мынаны да дәл осылай шығаруға болады главный таңбаларынан қателесіп кетпесеңдер болғаны тангенс альфа бір минус тангенс квадрат альфа дейді так формулаға қарайық тангенс екі аlьфаның бізде формуласы бар еді соған келе ме екен тангенс екі альфаның формуласына ұқсайды екен тангенс екі альфаның формуласына ұқсайды екен бірақ мына жерде екісі бар ғой ал бізде екс жоқ не істейміз бізде екісі жоқ ексі жоқ, жоқ болса екіні қоя саламыз бірақ мына жерге көбейту көбейту екіден бір деп жазамыз сонда мына формулаға келіп тұр екісі бар болған үшін мына екі мен екіні қысқарып кететін қылып жаздым да мен сонда формула келіп тұр ол тангенс екі альфаны беріп тұр оған көбейтеміз екіден бірді екіден бірге тангенс альфаны көбейтетін болсақ екіден бір тангенс екі альфа болса болды өзімізше ықшамдап алдық осы тұрса да өте үлкен емес еді бірақ біз бұны одан да қаттырақ шамырақ қылып алдық мынаны енді өздерің шығарасыңдар мынау негізі мына есепке ұқсамайды мен бұл бір есепті төрт болған соң төртке бөліп шығарамын ғой бірақ мына бұ, бұдан алдыңғы есептің мына есепті шығара алсаңдар егер мына есепті дұрыстап шығара алсаңдар сендер онда шығара аласыңдар мына бір есепті де шығара аласыңдар именно қазір мен шығармай кеткен есепті де шығара аласыңдар ол үшін жаңағы қысқаша көбейту формуласын білу керек одан кейін мынандай бір екі есеп бар екен так бір мен екісін мен шығарып беремін сендер үш төрт бес алтысын өздерің шығарасыңдар ал кеттік бір мен екісін шығарайық косинус төрт негізді екі икс төрт дәрежелі екі кс минус синус төрт дәрежелі екі x бұны біз формулаға келтіріп аламыз мынандай формула бар а ның төрт дәрежесі минус в ның төрт дәрежесін тең мына жерде ештеңе жоқ бірдеңе жазбақшы болып қателесіп кеттім Аның квадраты минус в ның квадраты қылып жазып алсақ болады ә еще жабылған Аның квадраты плюс в ның квадраты қылып жазып алсақ болады мына тура формулаға келіп тұр просто а ның орнында косинус тұр б ның орнында косинус с ә, б ның орнында синус тұр яғни мына формуланы жазатын болсақ бізде косинус квадрат 2 х қосылған синус квадрат 2x көбейтілген косинус квадрат 2x минус синус квадрат 2x деген деген формула шықты ал біз білеміз косинус квадрат 2x қосылған синус квадрат 2x не тұрғанына қармайдым не тұрғанына маңыз емес главное екеуі бірдей болса болды бұл екеуін не шығады еді бізде бір шығатын еді сонмынаның бәрі жойылып кетті бір болған үшін жоқ бұлар тек қана косинус квадрат x минус синус квадрат екі х тұр мына ә, ә, жерде екі х айтпақшы екеуі е екі х болады ғой сонда косинус кварат синус квадрат екі иксті азайтатын болсақ бізде косинус мынау екі 2x... х бізде екі х тең альфа болып тұр да екі х альфа болып тұр косинус альфа минус синус квадрат альфа деген сияқты болып тұр ол бізде косинус екі альфаны береді альфаның орнында екі х тұрғаны үшін екі көбейтілген екі х болып кетеді ондаекіні екі қа көбейтетін болсақ косинус төрт ик сонда мына есептің жауабы бізде косинус төрт иксті беріп тұр бұл біріншісі оңай болып шықты екіншісін көрейік енді екіншісін косинус екі альфаның формуласын жазамыз ол бізде косинус квадрат альфа косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа бөлінген косинус альфа так азайтылған синус екі альфаның формуласы екі синус альфа көбейтілген косинус альфа бөлінген синус альфа деп жазамыз ортақ бөлім бізде ортақ бөлім косинус альфа көбейтілген синус альфа болады сосын мынаған толықтауыш көбейткіш ретінде синус альфа көбейтіледі мынаған толықтауыш көбейткіш ретінде косинус альфа көбейтіледі косинус альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ косинус квадрат альфаға косинус квадрат альфа и синус альфа болып қалады синус квадрат альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ синус куб альфа болады синус куб альфа болады Ми, а, минус минус мына жақ сымай қалды мына бөлшекті тағы жалғастырайық ек. екі синус альфа косинус альфаға косинус альфаны көбейтетін болсақ екі косинус квадрат альфа яғни мына косинусқа косинус, косинус көбейтетін болсақ қасында синус альфасы бар болады қасында синус альфасы бар болады тең бөлшекті сызамыз косинус альфа синус альфа бар бөлімінде косинус альфа синус альфа бөлімінде бар так мына жерде бірдейлер бар бізде косинус квадрат синус альфа. а мынау екі косинус квадрат синус альфа. біреуінің алдында бір тұр таңбасы плюс біреуінің алдында екі тұр таңбасы минус сонда бұл екеуінің таңбасы қосылып минус болды. минус косинус квадрат альфа синус альфа. яғни екіден бірді азайтқан сияқты да минус екі плюс бірін, бізде минус бір шығады мына жерде көрінбейтін бір бар бір жазбай ақ қояйық азайтылған синус куб альфа тең жақшаның сыртына минус синус альфаны шығарып жіберетін болсақ ішінде косинус квадрат альфа қосылған син синус квадрат альфа қалады мына жақшамыз кедіребүтір болып қалды ой қайтадан кедері болып қалды жарайды мына жер косинус альфа синус альфа. және де бізде мына косинус альфа синус ол бірге тең мынаны өшіреміз қысқартамыз мына синус альфа мен синус альфаны қысқартамыз сонда тең минус бір бөлінген косинус альфа деген ғана қалды минус бір бөлінген косинус альфа деген ғана қалды так одан кейін бұл шықты мына үш төрт бес алты дегенде ә, жоқ үш үш төрт бес алты дегенді өздерің шығарасыңдар өздерің шығара аласыңдар деп ойлаймын енді так одан кейін мынау есеп екен мына бір есеп екен бұның да алғашқы үшеуін үшеуін мен шығарып береді екенмін сендерге ал қалған үшеуін өздерің шығарады екенсіңдер так ең бірінші косинус квадрат альфа деп мынаны жазайық косинус квадрат альфа деп жазайық та мына жерде минус дейдік жақшаның сыртына квадратты шығарып жіберейік мына жерден синус квадрат синус альфа бөлінген екі шығады өйткені жаңағыдай квадратын шығарып жібердік қой сыртына мына жерден косинус альфаның өз, альфа бөінген екінің шығады шығадыөйткені жақшаның сртына несін шғаып жібедікватын ып жеді жерде емес екі қалаы өйткені екіні квадраттасақ бізде төрт болады да мына ере төрт болмайды төрт тұратын болса төртті квараттайтын болсақ мына жерде он тұрып қалатын болады бізде он емес төрт сосын осылай қалады тең м косинус квадрат альфа минус мынау екі синус альфа косинус альфа жаңа ғана түсіндіріп өткен кезде айттым ол синус альфаны береді яғни альфа бөлінген екіні екіге кәдімгі альфа болып қалады және оның квадраты және квадратын ненеге жазамыз косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деген шығып қалды бұл бізде косинус нені береді косинус екі альфаны береді сона есептің мына осындай ұзын есептің жауабы косинус екі альфа деп жазып қойсақ та болады келесі есепті тура сондай аналогично шығарса болады бір минус екі дейміз даана синус x, косинус x деп жақшаға жауап сыртына квадратты қойсақ болады яғни екінің квадраты төрт синустың квадраты синус си квадрат икс косинустың квадраты косинус квадрат икс деп шығатын болу керек дәлше бір минус дейміз да мына сиу к синус икс косинус біз білеміз синус екі икс екенін синус екі икс екенін және сыртындағы квадратты мына жерге қоятын болсақ бір минус синус квадрат екі икс бұл бұдан алдыңғы сабақтарда негізгі формулада түсіндіргенбіз бір минус синус квадрат болса оны косинус квадратқа айналдыруға болады деп сонымен бұл косинус квадрат екі x шықты мына есебіміз екіншісі о, бұл да оп оңай есеп екен үшіншісі түріне қарасақ сәл қиындау сияқты катангенс альфаны жазамыз косинус альфа бөлінген синус альфа деп минус катангенс екі альфаны катангенс екі альфаны косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деп жазамыз сөйтеміз де бөліміне ай жоқ мен озып кеттім озып кеттім ойлаған нәрсемді озып айтып жібердім сендер қазір түсінбей қалатын сияқтысыңдар че то мына котангенс екі альфа косинус екі альфа бөлінген синус екі альфа деп жазу керекпін мен синус екі альфа деп жазу керекпін тең мынаны косинус екі алфа деймін мын косинус альфа деп тұра береді мынаны синус альфа деп жазамын минус косинус екі альфаны косинус квадрат екі альфа минус синус квадрат екі альфа деп бөлшек сызамын синус екі альфаны екі синус альфа косинус альфа деп жазамын тең тең бөлшек ұзын бөлшек сазамын яғни екеуіне ортақ бөлім беремін мынаған не жетпей жатыр ортақ бөлім негізі екі синус альфа, косинус альфа болады екі синус альфа косинус аalфа болады мынаған не жетпей жатыр біріншіден екі жетпей жатыр екіншіден синус бір, значит косинусы жетпей жатыр екі косинус альфаға косинус альфаны көбейтетін болсақ екі косинус квадрат альфа. мына жерде минус болған үшін мына жер минус косинус квадрат мына ә, формуланы дұрыс емес жазыптын ғой косинус квадрат екі альфа болатын болса мына жерде косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа болы екі мына жерде болғанымен мына жерде болмайды синус квадрат альфа мына жерде екі болмайды сондықтан мн косинус квадрат альфа ал мына жер плюс болып кетеді мына екі минус мына минуспен мына минус бір бірлерін плюс қылып жібереді сондықтан мына жер синус квадрат альфа с плюсом екі косинус квадрат альфадан бір косинусң алдында көрінбейтін бір бар бір косинус квадрат альфаны алып тастайтын болсақ кәдімгі косинус квадрат альфа шығады қосылған синус квадрат альфа бөлімінде бөлімін формула салсақ болады. болады синус екі альфа деп жазып жіберсек болады синус екі альфа деп жазып жібсек болды косинус квадрат альфаға синус квадрат альфаны қосатын болсақ бір шығады ал бізде бөлімінде синус екі альфа күйінше қалып қояды сәл енді ықшамдалған сияқты бірақ енді ықшамдалғанда ә, мына түрде өзі ықшам еді бірақ осыны мынандай түрге келтіруге болады деген сияқты есеп бұл мына ә, үшіншісін а үшіншісін мен шығарып қойдым сендерге шығармайсыңдар оны қалған төрт бес алты үшеуін өздерің шығарыңдар осыған ұқсаған жерлері болуы мүмкін так мына жерде енді қайтадан екі есеп шығарады екен мен сендерде екі есеп шығарады екенсіңдер тоже оңай есептер бұлар енді просто айырмашылығы бұған дейін сан берілмеген еді санмен берілді енді тең деп мына жерге жалғастырамыз мынаны синус қырықты мен жазамын екі синус жиырма косинус жиырма қылып яғни қырық деген бізде екі альфа болып тұр да альфаның өзі жиырма болады оны бөлемін синус жиырмаға сол кезде мынау мен қысқарып тең екі косинус жиырма болады екі косинус жиырма болады болды мына есеп бітті немесе екіншісі косинус сексенді мен косинус квадрат қырық минус синус квадрат қырық деп жазамын бөліміне косинус қырық өзін жазамын енді бұны бөліміне ештеңе істей алмаймын синус 40 деп еще мына жерде плюс болады бірақ мына жерде алымы жетінші сыныптың жаңа қысқаша көбейту формуласына келеді біреуі косинус 40 плюс үм, плюс синус 40 біреуі косинус 40 минус синус 40 оны бөлеміз косинус қырық плюс синус қырыққа сол кезде мына қысқарып кетеді сол кезде тек қана косинус қырық минус синус қырық деген ғана қалады мынау ғана қалады мына жерге бүйтіп жазып қойсаңдар тең деп так өздеріңе мына екеуін шығарыңдар мыа жерде косинус отыз алтыны формула самыз со кезде шығады мына жерде синус саламыз сол кезде шығады так одан кейін мынандай бір екі есеп тангенс альфа 4 төрттен үш екен тангенс альфа үш төрттен үш екен және ширек белгілген жүз сексеннен екі жүз дейінгі ол нешінші ширек ол үшінші ширек үшінші ширек ширекті біз былай рим цифрмен жазатын едік үшінші ширек үшінші шүректе қазір синус екі альфаны табады екенбіз косинус екі альфаны табады екенбіз тангенс екі альфаны табады екенбіз және катангенс екі альфаны табады екенбіз ең бірінші тангенс альфа берілген болса тангенс екі альфаны ең бірінші соны табайық тангенс екі альфа тангенс альфа формуласын көріп алыңдар енді бағана тангенс альфа бөлінген бір минус тангенс квадрат альфа так 2 тангенс альфа 2 тангенс альфа бөлінген 1 минус тангенс квадрат альфа орнына қоямыз екі көбейтілген төрттен үш бір минус квадраты 16 он алтыдан тоғыз болады екіні төрттен үшке көбейтетін болсақ екіден үш болады қысқарып 1 бірден 16-тан 9 азайтатын болсақ 16 он алтыдан тоғызды азайтатын болсақ жеті он алтыдан жеті тең мына жерде он алты мен екіден үшке жетіден он алтыны кө бөлетін болсақ енді бөлетін білетін шығарсыңдар түсіндірмей ақ қояйын бөлімі жеті болады алымы он алтыны сегіз же жиырма төрт болады жетіден жиырма төрт болады тангенс екіальа таптық жетіден жиырма төрт екен ал катангенс екі альфа соның керісіншесі болады мен оны түсіндірген бір бөлінген деп аламыз жиырма төрт бөлінген жеті болады бұны бұдан алдыңғы сабақтарда түсіндірген болатынмын енді вопрос синус альфа нешке тең және косинус альфа нешке тең соларды табу қалды бізге алдымен синус екі альфа косинус екі альфа екен ғой алдымен кәдімгі синус альфаның өзін тауып ә, косинус альфаны табуға болады бірнші косинус альфаны табуып болады ол үшін мынандай формула бар бір плюс тангенс квадрат альфа тең бір бөлінген косинус квадрат альфа осыған салатын болсақ так бір қосылған тангенстің квадраты жаңа ғана шығардық он алтыдан тоғыз еді тең 16-тан беріп, 96-тан болса, 16-тан 25 болыз. 16 дан 25 болыз. Бұл бізде 1 бөлінген косинус квадрат альфамыз. Сонда косинус альфаның, косинус квадрат альфаның өзі 16 бөлінген 25. 16 бөлінген 25. Косинустың өзі косинустің өзі косинустің өзі төрт бөлінген бес бірақ алды плюс па минус па үшінші ширекте ойланайық косинус плюс па минус па үшінші ширекте қандай болады минус болады молодец так косинусты таптық енді синусты табамыз енді синусты табамыз синусты табу үшін синус деп жазамыз синус альфа дейміз дағыны плюс минус түбір астындағы бір минус косинус квадрат альфа или плюсін аламыз или минусын аламыз пока білмейміз қайсын алатымызды. бір минус бестен тің квадраты 25-тен 16. одан шығады түбір астынан бестен мынаған жиырма бесті бірге көбейтіп он алтыны дейтіп, тоғыз шығады тоғыздан үш шығады плюсын аламыз ба минусын аламыз ба үшінші шеректе синус минус па плюс па жауабы минус синус альфамыз минус е не минус синус альфамыз минус бестен үш болды бұл есептің бұдан да оңай жолдары бар ол енді интернетке кірсеңдер тангенс альфа арқылы жаңағы синус косинус катангенс тангенс қалай табуға болады немесе синус екі альфаны косинус екі альфаны тангенс екі альфаны катангенс екі альфаны қалайша табуға болады деген сияқты формулалар жетеді мен шығарып жатқан әдіс бұл көп әдістер бар болса сол әдістердің біреуі енді мен мына жерде тек қана формулаға саласың формулаға саласың деп емес басқаша жолдармен де шығарып көрсейін деп көрсетіп сендер ол формуланы білмей кезде қалай шығарасыңдар деген әдісмен көрсетіп жатырмын бірақ ол формуланы жаттап алып та шығаруға болады мысалы тестте басқа жерде экзаменде болса так енді синус альфа мен косинус альфаны таптық бірінші синус екі альфаны табайық синус екі альфаны табайық синус екі альфаны табу үшін екі синус альфа көбейтілген косинус альфа деу керек яғни екі көбейтілген екі көбейтілген 5-тен 3, алында минусы бар. Көбейтілген 5-тен 4. Алында минусы бар. Сол кезде 5-ке 5-ті көбейтетін болсақ 25. Және 2 минус сөйлеп кетсе 4-ке 3-ті көбейтетін болсақ 12, 12-ге көбейтсек 24 болды. 25-тен 24 болды. Синус 2 альфамыз таптық. Дәл осылай косинус 2 альфаны тапсақ болады. Ол үшін бір-бірінен азайту керек формулсын қайтадан жазай ақ білесіңдер ғой главный косинус екі альфаны квадраттау ті керекпін жиырма бестен қанша болады жиырма бестен төрттің квадраты он алты болады минус жиырма бестен жиырма бестен тоғыз болады үштің квадраты азайтамыз мына жер жиырма он алтыдан тоғызды азайтатын болсақ енді так он алтыдан тоғызды атын болсақ қанша жеті иә жиырма бестен жеті шықты так болды осындай шығады мына екеуін квадраттап қосатын болсақ бір шыға бір шығу керек шығатын шығар деп ойлаймын шығатын шығар деп ойлаймын шығу керек өйткені ол синус альфаға конинус екі альфаны квараттап қосатын болсақ түрінде бір шығу керек тексеріп көрсеңдер болады а а и дұрыс шығар ма екен дұрыс шығрмад ма екен деп мына есепті енді сәл оңайырақ еще сендерде синус косинус екі альфа мен синус екі альфаны ғана табады екенсіңдер бұл вообще оңай есеп сендер мына жерде синус альфа берілген бірінші косинус альфаны тауып алыңдар жаңа мен оны қалай табу керек екенін айттым ширегіне қарап табасыңдар және форма саласыңдар және ширегіне қарап таңбасын қоясыңдар кейін мына екеуінің формасын салып салып жібересіңдер болды бұл мен шығарған есепке қарағанда сәл қайдағы оңайырақ есеп екен <coughs> одан кейінгі кейін есеп синус альфа берілген косинус альфа бөлінген екіні табу керек бірінші очередь косинус альфаны тауып аламыз бұлған есеп берілмеген ба не а берілген екен мына бір екі үш төрт есеп мен қазір біріншісін шығарып берейін деп отырмын. сендер екіншісін өздерің шығарасыңдар екінші үшінші төртіншілерін және ширек берілген бұл нешінші ширек бұл екінші ширек екінші ширекте қазір синусымыз плюс болып тұр бірақ косинусымыз сондай плюс болмайды минус шығады өйткені екінші ширек ол бір минус формуланы жазбай сразу сразу он 5-тің квадраты 13-тен 5-тің квадраты. Так, 1 13 тен квадраты 169. 5-тің квадраты 25. Так. 5-тің квадраты 25. 169-ды бірге көйтіп 25 айтатын бұл 144. Нәжер 169. 144-тен 12 шығады. 169-тен 13 шығады әне косинус альфамыз он үштен он бірақ таңбасы мен айтқан жаңа айттым ғой сол үшін минус деп айттым ғой сол үшін белі косинус альфа минус он үштен он екі ал ең бірінші синус алфа бөлінген екіні табу қалды. ол үшін ә, бірінші иә бірінші сосыны таба берейік ол үшін біз қалай табамыз формула бар бір минус косинус так бір минус косинус альфа бөлінген екі еще мына жерде түбір асты бар соған салатын болсақ соған салатын болсақ бірден он үштен он екіні азайтатын болсақ 13-тен, не шығады он үштен так он үштен бір шығады 13-тен бір шығады өзім ойща азайтып жатырмын мен сендер өздерің мына 13 он үштен он а жоқ оказывается айтпақшы мына минус екен ғой бір азайтылған болса мына жерде минуспен ол қосылып кетеді он үштен он екі болып бөлеміз екіге сол кезде мынаның бөлімі 26 алты шығады өздерің көрдіңдер не үшін екенін бұл жағы енді бесінші класстың математикасы 13 үшке он екіні қоссақ жиырма бес жиырма шығады так жиырма бес н нса иә жиырма бес шығады синус альфа бөлінген екіні таптық ол түбір астындағы жиырма алтыдан жиырма бес шықты синус альфа бөлінген екіміз жиырма алты мына жерде жиырма болды түбір астындағыш енді косинус икі альфаны бөлу үшін тура осындай формула негізінде тура осындай формула бірақ бір айырмашылығы мына жер плюс болу керек мына жер плюс болу керек Ол үшін мына жер плюс болатын болса мына жерде минус күйінде сақталады несі жаңағы онүстен он екіні азыйтсақ бір болады жиырма алтыдан жиырма алтыдан бір болып қалады косинус альфа бөлінген екіміз сонда тең жиырма алтыдан бір шықты так енді таңбалар синус альфа бөлінген екі плюс па минус па синус альфа бөлінген екі болды точно плюс өйткені бұл қазір екінші ширекті тұр яғни 90 градустан жоғары және жаңағы жүз сексен градустан төмен бұны екіге бөлетін болсақ ең минимумы 45 бес градустан жоғары болады және ең көбі қай жерде болады екіге бөлетін болсақ ең көбі 90 градус болады яғни бірінші ширекте точно бірінші ширекте тұрып қалады да бөлетін болсақ мына ширегіміздіше бірінші ширекте ол синусымыз косинусымыз плюс таңбаға тең синусты таптық косинусты таптық енді тангенс пен котангенсті табу керек тангенс пен котангенсті табу үшін тангенс табу үшін мына синусты косинусқа бөлесіңдер одан бес шығады маған сендер сендерде өздерің бөліп көріңдер сол кезде бес шығу керек немесе түбір астыда жиырма бес шығады одан жаңағы бес шығып кетеді өйткені мынау жиырма алты мен жиырма алты қысқарады бөлсеңдер ал катангенс альфаны табу үшін катангенс альфа бөлінген екіні табу үшін мынау бес шыққан болса бұл мын автоматически бестен бір шығады бұны бұдан алдыңғы есептерде көрсеткен болатын ал біріншісін шығарып бердім сендерге бұл жолы тағы да екі есеп үш есеп қалды екіншісі үшіншісі төртіншісі қалды барлығында ко си косинус синус тангенс котангенс альфа бөлінген екіні табуларың керек так одан кейін бір төрт есеп тұр бұны не істесек болады екен бұны мен шығарып берейін постоянно бір мен үшті шығаратын едім енді ойлап жатырмын екімен төрт шығарып берсем деп или болмасам екі мен үшті шығарып беремін ба та екі мен үшті шығарып берейін екі мен үшті шарып берейін бұл жолы бір мен ті өздерің шығарыңдар 2 синус квадрат мынаның барлығын полностью мен альфа деп ала альфа деп ала минус бір болсын осының жақшаның сыртына мен минусты шығарып жіберетін болсам онда не жерде минус қалады не жеде плюс қалады неге чтобы мына минус қайтадан жақшаншын, ішіне кірген кезде ішін плюс қылып жіберу керек мына жаққа кірген кезде бұның ішін минус қылып жіберу керек минусты жақшаның сырына солай шығарамыз иә дальше минус деймін да мына бір дегенді бірінші жазайыншы бір минус екі синус квадрат альфа бұл нені беретін еді жақшаның сыртына минусын жазатын болсақ бұл косинус екі альфаны беретін еді жоғарыдағы формулаларды қарайтын болсақ минус косинус дейміз дағыны екі көбейтілген мына альфаның орнында не тұр соның бәрін жазамын мен пи бөлінген төрт қосылған үш икс бөлінген екі деп жазамын тең мына екіні жеке жеке көбейтетін болсақ минус косинус жеке жеке екіні көбейтетін болсақ мына пи бөлінген екі болып қалады қосылған үш икс болып қалады екі екі қысқарып бұл келтіру формуласы болып тұр пи бөлінген екіге қосатын болсақ екінші ширекке өтіп кетеді және таңбасы плюсқа на айн, ә, ә, минусқа айналып кетеді минус минус синусқа айналып кетеді және таңбасы минусқа айналып кетеді өйткені ол екінші ширекте косинустың таңбасы плюсқа тең үш x дейміз тең мына ә, минус пен минус қысқарып кәдімгі синус үш x қалады екен мына есептің жауабы сонда синус үш икс так үшіншісінде косинус квадрат төрт альфа минус синус квадрат льфа төрт альфаны жаңағыдай көбейткіштерге жіктейтін болсақ косинус квадрат яғни косинус косинус төрт дәрежелі альфа то есть мен қате етіп жатырмын синус төрт дәрежелі альфа төрт альфа емес ол косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа көбейтілген косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа деп жазатын болсақ мына жерде косинус крад альфа синус алфа ол бірге тең қысқрып кетеді яғи мынаның бәрін өшіріп тастсақ болады өшіреміз өшіреміз және бұл сонымен қатар мына косинус ка альфа мен синус кад альфамыз косинус екі альфаны береді осы косинус екі альфадан косинус екі альфаны алып тастасақ не қалады нөл қалады сонда мына үшінші есептің жауабы нөл так одан кейінгі есеп бір екі үш төрт бар екен енді қайсысын шығарсам екен әдетте бір мен екіні шығардым енді екі мен үшті шығардым енді үш пен төртті шығарамын ба или тек мына есепте тек біріншісін ғана шығарып беріп қана қоя саламын ол сендер қалғанын өздерің шығарсыңдар қалай болады екен так біріншісін шығарып берейін бір қосылған косинус қырық екі деп қайтадан жазамын бір азайтылған косинус қырық екі деп қайтадан жазамын и сосын алымын да бөлімін де екіден бірге көбейтемін былайша айтқанда алымды бөлімді екіге бөлемін сол кезде таза формула болып қалды мынау 64, косинус 64, 84 төрт болып қалды яғни екі альфаға екіге көбейту керек қой косинус сексен төрт ойбай косинус ойбай ойбай қате айттым мен косинус квадрат сексен төрт косинус квадрат сексен төрт бөлінген мынау синус квадрат сексен төрт бөлетін болсақ косинусты синусқа бөлетін болсақ тангенс квадрат 84 деп жіктеуге болады мысалы біріншісін енді екіншісін де қалай жіктейтіндерін өздерің ойланып көріңдер екіншісі үшіншісі төртіншісі жаңағы жақсылап ойлансаңдар шығаруға болады қиын есептер өздеріңе қасын оңай мен шығарып бердім бір жол. так енді мынандай бір есеп бұл енді Білген, біреуін өзіме қалдырған екемін біреуін сендерге қалдырған екенмін косинус альфа минус екі синус альфа тең синус альфа минус екі косинус альфа бұл жерде бірінші мына бөлшектің бөлімі мен минус нөл бүтін оннан бесті көбейтіп жіберу керек ең бірінші сол кезде косинус альфа минус екі синус альфа тең нөл беске минус минус нөл бес синус альфа минус нөл бес синус альфа <күшің> плюс а, үй, үй, плюс косинус альфа болады көбейтіп жіберетін болсақ мына альфа мен косинус альфақысқарып кетті негедір иә косинус альфа мен косинус альфа қысқарып кетті және синус альфа минус екі синус альфа минус нөл бес синус альфа ғана қалды қандай жағдайда екеуі да теңесуі мүмкін екеуінде де нөл градус болған кезде ғана немесе екеуінің жауабы нөлге теңескен кезде ғана болуы мүмкін ол үшін нөл градус болу керек сонда мына жаққа нөл градусты қоятын болсақ нөл градусты қоятын болсақ косинус нөл градусымызда бізге нешке тең бірге тең деген сияқты есеп че то оңай шығып кетті ал сендердікінде ше косинус альфаны қосатын болсақ екі синус альфаға тең мына минус екіні мынаған көбейтетін болсақ так минус екіні көбейтетін болсақ минус төрт синус альфа болады а ә, мынаған көбейтетін болсақ плюс алты косинус альфа болады Оны же сәл серьезный есеп па деп қоямын мынау мына жаққа өтетін болса және мынау мына жаққа өтетін болса так мына жер алты алты синус альфа тең мынау мына жаққа өтетін болса бес косинус альфа Дене өз жерден синус альфаны бөліп жүретін болса, косинус альфаға не шығады? 5 бөлінген 6 шығады. Не ана 5, мына жаққа косинус мына тең 5 бір-бірімен ауысты деп бөлек, екеуде бөліп өлді. Бұл деген сөз тангенс альфа деген сөз, бұл деген сөз тангенс альфа, синус альфа, косинус альфа болса тангенс альфа шығады. Тангенс альфаны тауып алдық, ол 6 5 екен. Және де біз білеміз, бір қосылған тангенс альфа тангенс квадрат альфа неге тең екен? бір қосылған 36 алтыдан бес отыз алтыдан жиырма ол бір бөлінген косинус квадрат альфа осы жерден косинус квадрат альфаны тауып аламыз мынаған отыз алтыдан жиырма бесті қосатын болсақ отыз алтыға жиырманы қоссақ елу алты елу алтыға жиырма бесті қоссақ қырық және қырық бірден отыз алты шығып тұр ғой сонда именно косинус квадрат альфамыз сендер енді косинус альфаның өзін табыңдар біріншіден екіншіден синус альфаның өзін табыңдар мына жерде косинус квадрат альфа белгілі болса синус квадрат альфаны тауып алуға болады үшіншіден үшіншіден косинус альфа мен синус альфаы тапқан соң болды мыа формуаы салып жібресің болсы ары қарай енді шығарып бермей қояйын біріншісі оңай болған соң сәл қиындау болған мен бастап бердім так одан кейін мынандай үш төрт бес алты сендегі екен алғашқы екеуін мен шығарып беруім керек екен осындай есеп екен 15 p бөлінген 6, 15 p бөлінген, 15 p бөлінген 16 ол үшін 180-ді көбейту керек біз 15-ке бөлу керек біз 16-ға неше градус деген қызық. Так, мына 4-ке бөлетін болсақ 180-ді 45 болып келеді. Жа, қаңғатыр мен істейінші. Так. 180 көбейтілген 15 бөлінген 16 168 де 75 дейді. Бұл деген бізге болмайды бұл деген. Өлде мұн аптырған жоқ маған. Біз бұны бетейік. Бұл әніше. Пи азайтылаған пи бөлінген 16 бұрызайық пи бөлінген пи азайылған пи бөлінген он алты именно косинус сол кезде мына он алты он бес пи бөлінген он алты шығады айналып кетп и мына жерде синус альфа бұл дегеніміз таза келтіру формуласы синус пи бөлінген он алты болып тұр таңбасы плюс сомынаның орнына мынаның орнына біз жазамыз сегіз синус пи бөлінген он алты көбейтілген көбейтілген косинусты косинуста пи қосылған пи бөлінген 16 алты деп жазайық нәтижесінде пи ға пи бөлінген он алтыны қосатын болсақ мына жерде астында бір бар дейтін болсақ мына он жеті пи бөлінген он алты түбінде бұл сонда таза келтіру формуасы болып тұр бұл жерде минус косинус пи бөлінген он алты келтіру формуласы деген сабақта есептерді шығарып жақсылап үйренген болсаңдар түсінесіңдер өйткені мына же үшінші р кетіп бірақ мына квадрат болған соң қайтадан плюс болып кетті яғни минусы жойылды косинус пи бөлінген он алты шықты әни екеуінде де квадрат болған соң мына жерге квадрат мына жерге квадрат деп жазамыз ал дальше не істейміз дальше дальше тең дейміз дағыны екі дейміз сосын екі дейміз жақшаны жабамыз синус дейміз пи бөлінген 16 алты дейміз көбейтілген косинус пи бөлінген 16 алты дейміз жақа Аз ардына квадрат қоямыз не үшін мыне екі жаздым мен екіні квараттасаң төрт ба төртке екіні көбейтсең мінеде сегз шығу керек мын жере синустың квадраты қайда затқа шығып кетті мына жерде косинустың квадраты қайда жақшаның сыртына шығып кетті дальше бұл бізде формуланы беледі. екі көбейтілген синус жақшаның сыртында квадраты бар мынау синус екі әліп әне береді пи бөлінген 16 алтыны екіге көйдетін қысқарып пи бөлінген 8 болады мен негізі мына жақшаның сыртына оны квадраттамей ақ мынеге мына жерге жаза салайын бір сан болды ал бұны жаңағы дәрежені төмендету деген формуласы бар еді бір минус косинус пи бөлінген бөлінген екі деген н екі мен екі қысқарады тең бір минус түбір асты екі бөлінген екі деген шығады Бұл дәл өстіп қалдырып қойсақ та болатын шығар үш осындай жауап шығады так. так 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 ал мына екіншісінде ше бұл жерде 23 үш бөлінген жиырма үш пи бөлінген он екіні екі пи азайтамыз пи бөлінген он екі қыламыз неге мына жерге он екіні көбейтіп жіберген кезде жиырма төрт жиырма төртте бірді азыйтатын болсақ жиырма үш шығуы керек түбінде деп жазамыз сөйтіп сыртына синус деп бұл да таза келтіру формасы болып тұр минус бұл жерде төртінші ширекке кетіп қалады оны келтіру формуласына білу керексіңдер синус пи бөлінген он екі шығып қалады минус бірақ мына жерде төрт дәрежесі бар ғой сол үшін ол минусынан жойылады да синус төрт дәрежедегі пи бөлінген неш болды он екі болды ал екіншісі екіншісі 13 пи деген сөз пи қосылған пи бөлінген 12 деген сөз және бұның сыртында косинусы бар бұл бізде қайтадан бұл да минус болады Еткен үшінші шерекке кетіп қалады косинус пи бөлінген 12. бұны да төрт дәрежелеп баққанымыз үшін минусынан жойылады дағана кәдімгі косинустың төрт дәрежесіндегі пи бөлінген он екі шығатын еді төрт пи бөлінген он екі емес қателесіп кетпеңдер мына дәреже төрт деген мына жерде дәрежесінде тұр мына жерде де пи дің қасында тұрған жоқ ол төрт деген өзі дәрежесінде бөлек тұр дәлше мен бұны қысқаша көбейту формасынан дәл осындай жаңағы жоғарыда келген кезде айтқанмын бұл қалайша қысқаша көбеіе жіктеліп нәтижесінде бұған ұқсаған еді синус квадрат пи бөлінген 12 минус косинус квадрат пи бөлінген он жақшаны жауып дәл осының плюсына көбейтемін және осы плюсына көбейткенмң түбінде бір шығып кетеді деп жазбай ақ қоятынмын сол үшін бұл жерде де жазбай ақ қояйын тең мынау ә мынаны жақшаға алып былай жақшаға алып сыртына минусты шығарып жіберетін болсақ или болмаса былай сыртына минус бірді шығарып жіберетін болсақ онда мынаның ішінегі таңбалардың бәрінауысыруек мының алдың минус қ ереі ны плюс қолу сонда жақшаның ішіндегісі формулаға келеді косинус екі альфаға. яғни пи бөлінген он екіні екіге көбейту керек пи бөлінген он екіні екіге көбейтетін болсақ қысқарып пи бөлінген алты болады еще бізде минус бірді көбейту керек пи бөлінген алтыдағы мәні түбір асты үш бөлінген екі естерінде болса оны минус бірге көбейтетін болсақ түбір асты үш бөлінген екі деген жауап шығады түсіндіре алдым деп ойлаймын мына қалған төртеуін түсінген болсаңдар шығаруға әрекет қылып көріңдер шығаруға әрекет қылып көріңдер келтіру формасы да бар бұл жерде дәрежені төмендету де бар енді барлығы бар так енді мынадай бір есептер мынадай бір есептер так біріншісі оп оңай екен по моему менің көзіме солай оңай көрініп тұр төрт синус альфа көбейтілген косинус куб альфа минус мынаны екі синус альфа а ә, жоқ екі бар еще одан кейін формула салатын болсақ тағы да екіні жазу керекпіз біз мына синус екі альфаны формула алатын болсақ екі синус альфа косинус альфа деп ше к синус альфа косинус альфа деп формула жазу керекпіз еще мына жерде синус квадрат альфа бар тең төрт синус альфа косинус куб альфа минус төрт синус мын куб альфа болып кетеді косинус альфа тең жақшаның сыртына төрт шығып кететін болса біріншіден екіншіден синустар бізде неше синустар бізде ә, біреуі ғана шыға алады екен біреуінде куб болғанға кейін біреуінде және бір, косинустар да шыға алады синусты шығары жібердік косинусты шығары жібердік ішінде төрті тап қойдық төрт жоқ синус тап қойдық синус жоқ тек қана косинус квадрат қана қалды ішінде раз көбейту минус төрті тап қойдық төрт жоқ синус тап қойдық синус квадрат қана қалады және косинусты алып қойдық косинус жоқ тең мынаның мынаның тек екісі ғана формулаға кетеді мн жазайықшы төрт біз екі көбейтіп екі деп жазайық екі көбейтіп екі деп жазайық та екі көбейтіп мына екісімен қосқан кезде синус екі альфа болып кетеді синус екі альфа болып кетеді мынау да косинус екі альфа болып кетеді косинус екі альфа болып сонда шыққан формуламыз тоже формуланы беріп тұр ол бізде нені беріп тұр синус екі альфаны беріп тұр бізде өзі и так екі альфа оны екіге көбейту керек синус төрт альфа болды мынау шықты ма шықты так одан кейінгісінде тоже көзіме өте оңай көрініп тұр так мынаны жазамыз синус деп жазамыз бөлінген косинус деп жазамыз Шіндегі тангенсін же? астындағысын астындағы деп қоямын алы бөлімін синус квадрат деп жазамыз бөлінген косинус квадрат деп жазамыз тең мынаған косинус квадратты беретін болсақ мына бөлшекті өшіріп былай жазуға болады ұзынырақ созып косинус квадрат X қосылған бір деп жазуға болады косинус квадрат қа синус квадрат иксі қосатын болсақ онда бір шығады мынаның барлығын өшіріп мына жерге бір деп жазсақ болады енді бөлетін кезде мына косинус пен мынаның квадраты қысқарады дағыны синус X көбейтілген косинус x болады мынау біріншісі екіншісінде дәл өйстіп мен құсап шығарып көріңдер да сол кезде бұл да синус х косинус х шығады ал екеуін қосатын болсақ екеуін қосатын болсақ екі синус х косинус х шығады ол бізде синус екі иксті береді жазып тексеріп мен істеп көріңдер одан кейін есеп бұл екеуін сендерге өздеріңе үйге бер жібермекші ойым болған басында бірақ енді басын бастап шығарып берейін мына жерде 8 косинус квадрат пи минус альфа деген келтіру формуласы бойынша минус косинус болады бірақ квадрат болған үшін минустан жойылады косинус квадрат альфа болады келтіру формуласы мына жерде де косинус төрт альфа болады бұл жерде енді бұл жерде точно плюс альфа болады өзі так таңбасы өзгермейді а ә жоқ жоқ пи болған кезде айтпақы үшінші шүрекке кетп қлды ғой плюс болып өзгереді минус болып өзгереді жаң минус плюс болып кетеді міне азайтылған бір болады мынаған тиіспей тұрайық пока жақшаны жабамыз жақшаны жабамыз тангенс тангенс төрт негізді альфа так бірінші очередь мынау косинус төрт альфа дегенді біз формулаға салу керекпіз мынаны өшірейік косинус төрт альфа дегенді косинус квадрат альфа дорсть альфа емес альфа емес төрт альфа болатын болса онда екі альфа болады косинус квадрат екі альфа минус синус квадрат екі альфа мына жер минус бір соны жабамыз так дальше не істеуге болады екен так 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 мына косинус квадрат екі альфа минус бір дегенді біз жазсақ болады осының орнына өшіріп осы екеуін өшіріп осы екеуін өшіріп ә, минус синус квадрат альфа қылып жазсақ болады минус синус квадрат альфа қылып жазсақ болады неге бұдан алдыңғы сабақта түсіндіргем мын екі альфа то есть екі альфа өйткені мына жердегі жаңағымызда минус еді ғой то есть Ө, Ө, жақына, солшын, кіздегі, Қасында, бірі жоқ мына косинусмыз мына екі альфаед ғй сол үшін синусқа аналдырған кезде он екі альф болды қсындағы бірмен қосып айналдыратын болсақ және мына екеуі қосылып екеуі де бірдей болған үшін біреуін өшіріп алдына екі деген санды қоя салсақ болғаны мына жерге екі деген санды қоя салсақ болғаны одан кейін одан кейін екі синус квадрат аlьfаны салатын болсақ екі жоқ сыртында екісі бар екі альфа, альфа синус квадрат альф, ек альфа, альфа косинус альфа деп ше то есть мен мынаны сабажатынмын синус квадрат екі альфаны табы жатырмын екі синус альфа косинус альфа деп сыртына квадратты жазып қойсам қалай келеді дұрыс болады косинус квадрат альфа дейтін болсам жақаның арына и мына жерге тангенс төрт альфаның өзін қайтадан жазсам так дальше тағы да не болады тангенс төрт альфаның орнына мен үш жазсам болады так мына квадраттайтын болсақ біріншіден екіні квадраттайтын болсақ төрт төрт тангенс төрт альфаны неге жазбадым мен түсінбеймін сегіз косинус квадрат альфаны жазу керекпін минус мына екіні квадатайтын 4, төрт төртке екіні көбейтетін болсақ сегі синус квадрат альфа косинус квадрат альфа болады осы жерден косинус квадрат альфаны және сегізді жақшанң сыртына шығарып жіберсек болады мынаның бәрін өшіріп мынаның бәрін өшіріп жақшанң сыртына шығарып жіберсек болады ондай кезде не қалады ішінде мына сегізді жақшанң сыртына шығарыіетін болсақ бір минус синус квадрат альфа қалады жақшаның сыртында не кетеді бізде жаңағы шығарып жіберген сегіз косинус квадрат альфамыз шығады Еді бір минус синус квадат альфамыз бізде косинус квадрат альфаны береді косинус квадрат альфаны береді оны өшірейік енді тақтамыз сиймаған соң біртіндеп жазудың орнына өшіріп жазып жатырмын сендер мен жазған нәрсені дәптерернің шетінен жазып отырсаңдар иларыңда түсінікті от, болады қор қарап өтканнен қарағанда косинус альфа екеуін көбейтетін болсақ сегіз косинус төрт дәрежедегі альфа болады так бірінші мына тангенс төрт альфаны синус төрт дәрежелі альфа бөлінген косинус төрт дәрежелі альфа дейтін болсақ көбейтеміз мынаны сегіз косинус төрт дәрежелі альфа дейтін болсақ сонда қысқаратындар пайда болады мынау мен қысқарады сонда шығып тұр ғой болды сегіз төрт альфа шығып тұр мына екеуін көбейтетін болсақ бұл есебімізде құдайға шүкір әйтеуір шықты бодан кейін мынада бір есеп қалды так так екі тангенс альфа бөлінген екіні жазамыз екі синус альфа бөлінген екі бөлінген косинус альфа бөлінген екі деп көбейтілген тангенс альфаны синус альфа бөлінген косинус альфа деп жазамыз ал косинус са, катангенс альфаны косинус альфа бөлінген синус альфа деп жазамыз так бір минус тангенс квадрат альфа бөлінген екіні бір минус синус квадрат альфа бөлінген екі бөлінген косинус квадрат альфа бөлінген екі болып жазылады так мына жаққа тиспей тұрайық осындай шығу керек енді бізде түбінде иә так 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 не істеуге болады бірінші мына жерде ортақ белгі ортақ бөлім беруге болады маған синустан бересің маған косинустан бересің сол кезде синус квадрат альфа көбейтілген косинус квадрат альфа шығады ол екеуін қоссаң бір шығады жазбай ақ қояйыншы ерініп тұрмын мынаны ұзынырақ бөлшек қолып арасын көбейтуп болатын болсақ төбесі синус косинус квадрат альфа синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа шықты деп айттым ғой демек мына жер бір болып кетті так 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 сосын мына жерде де ортақ бөлім беретін болсақ косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа болады так мына жер мына жерде бір тұреды минус тұреді ортақ бөлім беретін болсақ өшіреміз ортақ көбейткіш то есть соны аттарын шатастыры алаймынсинус косинус квадрат альфа бөлінген екі минус болады мынаны ұзынырақ қылып сазамыз және косинус квадрат альфадан синус квадрат альфаны азайтатын болсақ онда ол косинус альфаны береді бұл формуланы соны бүгін өтіп жатырмыз соны косинус альфаны береді қысқаратындар шықты қысқарады және қысқарады сосын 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 не істейміз а сосын болады екен айтпақшы мына синус альфаны мына синус альфаны былай жазсақ болады біз синус альфаның орнына екі синус альфа бөлінген екі косинус альфа бөлінген екі деп жазсақ болады да сонда бізде қайтадан жаңағыдай қысқаратындар шығады біріншіден ол синус альфа бөлінген екі мен синус альфа бөлінген екі қысқарады және мына екі мен мына екі қысқарады сол кезде косинус альфа бөлінген екіден біреу екеу және тағы да мына жерде квадрат бар еді ғой жаңа ортақ бөлім бойынша тағы да екеу сонда біреу екеу төртеу сонда төрт косинус альфа бөлінген екі қалды бөлім ештеңе қалған жоқ ештеңе деген сөз бір болып тұр бұл жерде қысқарып кеткен үшін нөл емес сонымен бұл да дәлелденді че то бәрін өзім шығарып тастап неге екенін так мынаны шығарасыңдар косинус төрт alfa дегенді косинус төрт деп жазамыз мына нөл бүтін бір жүз жиырма бес ол сегізден сөз яғни мына 8 сегізді жазу керек қосылған қосылған мынаның алдына біз төрт қою керекпіз астына да төрт қою керекпіз не үшін төрт қойдық сонда төртті қойсақ қана былай жаза аламыз да екі синус альфа косинус альфаның квадраты деп ше? соның квадраты деп жаза аламыз ал оны біз синус екі альфа деп жазап аламыз синус екі альфа деп жаза аламыз бөлінген төрті бар сонда квадратын мына жерге жазып жіберіп бір ақ сан қалды бірақ синусқа аралды ғой сосын былай жазып жіберсек болады так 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 -та -та. содан кейін барып мынаның орнына өзінің жаңағы дәрежені төмендету формуласы бар тең болғанда мынаны араласпайдыұры ә, төрттен бірді бөлек жазып мынаның орнына екі екі деп былай бір минус косинус сегіз альфа әй сегізді ә, сегіз екіні екіге көбейтсек төрт альфа бөлінген екі қалды екіге төртті көбейтсек сегіз сонда сегіз бір минус косинус төрт альфа қалды енді сендерге мынамен мынаны қосу қосу ғана қалды сол екеуін қоссаңдар сегізден бір шығады өздерің қосып көріңдер так құлтқы. екіншісі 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 екіншісінен мынау тангенс гамманың орнына жазасыңдар синус гамма бөлінген косинус гамма деп сол кезде синус квадратты көбейтетін болсақ мына ері синус куб гамма болып кетеді минус дәл осы сияқты екіншісі косинус гамма бөлесіңдер синус гамма деп жазасыңдар ол бізде не береді ол бізде катангенсті береді та береді және косинус квадат болған соң мына жерде куб болып кетеді косинус кваратқа көбейткеніміз үшін дәлше тең мына жаққа жазып қояйын енді сол жаққа жаздым керісінше ол солға қарай жылжидын енді арабтар сияқты мына ортақ бөлінбейтін болсақ мына жерде синус төрт альфа болады минус косинус төрт альфа болады бөлімі косинус альфа синус альфа болады так сендер мына екі катагенсғ ешқашан тиіспеңдер осы есепті ары қарай дұрыс шығаратын болсаңдар осы есепті ар қарай дұрыс шығаратын болсаңдар минус ұм, минус екі катангенс катангенс гамма шығады осыны дұрыс шыаңдар сон мына жақта екі татангнс камма мына жақта минус екі тотангенс гама өзі өздерің шығаңдар негізі екіншісін өздерің шығаруларың мен бірақ бастап бердім қиындау болған соң екеуін қосқан кезде мына есептің жауабы түбінде нөл шығу керек өздерін шығарыңдар осын дальше мынау үшті және төртті де тоже үйге беремін деп ойларым. бірақ түріне қазір қарап мен өзім қорқып кетіп Басын сәл басынан бастап беру керек сияқты бір бөлінген тангенс квадрат деген сөз ол катангенс квадрат деген сөз катангенс квадрат деген сөз ол косинус квадрат x бөлінген синус квадрат x деген сөз минус мына екі косинус ек өзін жазамыз мынау бір жарым пи болғаны үшін ол бізде келтіру формуласы болып тұр бір жарым пи болғаны үшін ше келтіру формуласы болып тұр да келтіру формуласы бойынша бір жарым пи деген ол уже былай сатын болсақ мына жерде пи бар мына жерде бір жарым пи бар ол уже төртінші ширекке кетіп қалып жатыр төртінші ширек деген ол уже синус үшін минусқа айналу керек а жоқ жоқ төртінші ширекте косинус плюс қой сол үшін минусқа айналмайды плюс мәнді қабылдай береді бір плюс косинус или а жоқ жоқ косинус емес ол синусына қарайды синусына қарайды өзім шатастып тұрмын жаңағы келтіру формасына синус ол жерде минус қой сол үшін косинус та да, бұл жерде минус болады келтіру формасында яғни бірінші алғашқы біздің алып жатқан немізге функциямызға қарап соған қарай шешім қабылдаймыз косинус ек икс болады жаңағыдай no. мына жерде мынау келтіру формуласы бойынша жібліп так бұны ары не істесек болады айтпақшы мына косинус екі ті өшіріп былай жазсақ болады екен бір минус екі синус квадрат икс деп ше сонда жақшаны ашқан кезде бірдің алды минус болады да ал мына екінің алды плюс болып кетеді екі минус ше бір мен бір жойылып мыналар жоқ болып кетеді вб бірдеке жоқ тек қана екі синус квадрат x ғана қалды мына жерде жақшаның да керегі жоқ уже содан кейін мына жерде екі мен екі жойылады енді мына екеуін дұрыстап қоса алсаңдар тоже үй жұмысы бұл бір шығу керек өздерін дұрыстап қоса алсаңдар так одан кейін соңғы есеп бұл жерде не істейсіңдер мынаны синус бөлінген косинусқа айналдырыңдар сол кезде мына бөлшектен бірге оны бөлген кезде бөлімінде косинус x алымында косинус x минус синус x деген нәрсе шығу керек өздерің істеңдер осыны мен айтқан жазй так мына жерде мынаны қосу формуласына келтіріңдер қосу формуласына келтіріңдер және оны синусқа көбейт қосу формуласын былай ұзақ болады өздерің білесіңдер қосу формуласын сонда түбір асты болады синус пи бл төртдеі мәнін білеміз соны қою керек сол кезде Үм... түбір асты екі бөлінген екі косинус x, қосылған түбір 2 бөлінген екі X. Шасым, тек, осам, тек, Sırtında, үшес, x синус икс бұны да өздеріңе жазған шығаы осыны тексеріп шығарыңдар сыртында неше синус иксі бар оны бөлеміз косинус икстң формуласын салыңдар косинус квадрат x минус синус квадрат x. x. және бұл екеуінің арасында жаңағыдай минус бар ғой ба? мынаған ортақ көбейткішті бересіңдер тура мынаның плюсы болады мынаған ортақ көбейткіште бірді бересіңдер нәтижесінде нәтижесінде Үм, нәтижесінде нәтижесінде бір шығу керек мына есеп осы есеп бір шығу керек өздерің егер дұрыс шығара дұр шығады бұл да енді үй жұмысы болсын бәрін мен шығарып кетпейін сонымен бүгінгі бұл сабағымыз да аяқталды